Ауа райының қолайсыздығына байланысты Қызылорда облысының Арал және Қазалы аудандары екі күн бойы жарықсыз қалды. Ауадағы ылғалдық 92%-ға жетіп, электр желілерінің бойына қалындығы 15 сантиметрлік мұз қатқан. Облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасының мәліметі бойынша, электр желісін қалпына келтіру үшін 105 адам мен 25 техника жұмылдырылған. Қазалы ауданына 9 автономды дизельді электр станциясы жөнелтілген. В данный момент қазіргі уақытта Арал ауданының 18 елді мекеніне жарық берілді. 39 ауылдың электр желілерін қалпына келтіру жұмыстары жүріп жатыр. Ал Қазалы ауданында 28 елді мекен электр желісіне қосылды. Екі ауылда жарық желісі жөнделіп жатыр.